Достар, бүгін біз сіздермен Попова-Казакова кітабы бойынша 11-ші сабақты өтетін боламыз француз тілінен. Бүгінгі өтетін дыбысымыз оң. Транскрипцияда осылай белгіленеді. О және Н әріптерінің қосындысы оң дыбысын береді. Оң. Қазақ тіліндегі ың дыбысы тура осылай дыбысталады. О және М әріптерінің қосындысы оң дыбысын береді, тоже бомба. Мына жерде сіздерге фразалар берілген. Фразаларға арналған жаңа сөздермен танысайық. Tu sais, сен білесің деген сөз. Vous savez, сіз білесіз. Бұл жерде tu sais, vous savez деген сөздер savoir етістігі, үшінші топтың етістігі, соның жіктелген түрі осы шақтағы. Сен білесің, сіз білесіз. Le nom, фамилия, немесе ат. Le garçon, бала. Ils vont, олар барады. Aller етістігін жіктеген кезде олар барады деген сөз vont деп өзгереді. Ils vont. Une maison, үй. Une maison. Nous, біздер. Le pont, мост, көпір. Long, ұзын деген мағына білдіреді. Une leçon, сабақ. Nous lisons, біз оқимыз. Lire, бұл жерде оқу деген мағына білдіреді, яғни кітап оқу. Nous écrivons, біз жазамыз, немесе біз жазып жатырмыз. Écrire етістігінің жіктелген түрі мына жерде. Compter, quelque chose, бір нәрсені санау. Prononcer, quelque chose, дыбыстау. Leçon, дыбыс. Il finit, elle finit, ол аяқтайды, немесе ол бітіреді. Une récréation, бұл үзіліс. Une récréation. Негізі осы жердегі сөздермен бірінші танысып жаңа сөздерді жазып алған жақсы, сол кезде фраза оқыған кезде жеңіл болады. Өзімнің тәжірибемнен бөлісіп жатқан. 11, 11. Le crayon, карандаш. Crayon деген сөзді карандаш пен crayon екеуі де к әрпінен басталады, солай жаттап алсаңыздар болады. Bon, жақсы. Bon, жақсы. Хороший, bon. Bon, хорошая. Mal, жаман. Mon, менің деген мағынаны білдіреді. Мысалы, mon ami деп айтады ғой, сол кезде моя подруга. Ton, сенің. Son, оның. Une montre, сағат, қолға тағатын. Le frère, аға, немесе іні. Vous деген сіздің, немесе сіздердің. Nous, біздің, біздердің. Une photo, фотография. Енді фразаларға өтейік. C'est-tu le nom de ce garçon? Аударамыз. Сен бұл баланың атын білесің бе? C'est-tu le nom de ce garçon? Ce garçon s'appelle Bernard Dupont. Бұл баланың аты Бернард Дюпон. Ces garçons vont à la maison. На балалар үйге бара жатыр. Ces garçons vont à la maison. Nous traversons le pont. Біз көпірден өтіп жатырмыз. Nous traversons le pont. Ce pont est assez long. Мына көпір айтарлықтай ұзын. Ce pont est assez long. Que faites-vous à la leçon? Сіздер сабақта не істейсіздер? Que faites-vous à la leçon? À la leçon, nous lisons et nous écrivons. Сабақта біз оқимыз және жазамыз. À la leçon, nous lisons et nous écrivons. Léon, compte jusqu'à 10, s'il te plaît. Léon, онға дейін санаңыз.
Леон, онға дейін санашы, өтініш. Simon, prononcez le son on, s'il vous plaît. Мына жерде қараңыздар. Леон дегенде s'il te plaît деп айтты да. S'il te plaît деген өтінем деген. Пожалуйста деген ғой, то есть s'il vous plaît тоже пожалуйста деген мағынаны білдіреді. S'il te plaît деп айтылады егер адамға сен деп обращаться етіп тұрса. S'il vous plaît егер сіз деп обращаться етсе. Simon, prononcez le son on, s'il vous plaît. Simon, оң дыбысын айтыңызшы, өтініш дейді. Произнесите этот звук он, пожалуйста. Léon, à quelle heure finit la récréation? La récréation finit à 11 heures, monsieur. Léon, үзіліс сағат нешеде бітеді? Үзіліс сағат 11-де бітеді, мырза. Monsieur деген мырза. Ce crayon n'est pas bon. Il écrit mal. Мына карандаш онша жақсы емес. Жақсы емес. Ол жаман жазады дейді. Нашар жазады немесе. Est-ce ta montre, Léon? Мынау сенің сағатың ба, Léon? Non, ce n'est pas ma montre. C'est la montre de mon frère. Жоқ, бұл менің сағатым емес, бұл менің ағамның сағаты. Est-ce que ce sont vos photos? Est-ce que ce sont vos photos? Бұл сендердің фотоларың ба? Non, ce ne sont pas nos photos. Ce sont les photos de nos amis. Жоқ, бұл біздің фотоларымыз емес, ол біздің достарымыздың фотолары. À la maison. Мына сөзді өздеріңізге жазып алсаңыздар болады. À la maison, үйде. Немесе үйге. Quelle heure? Сағат нешеде? Quelle heure? Сіздерде текст берілген. Сол текстқа байланысты сөздер. Nous sommes, біздер, біз деген мағынаны білдіреді. Ағылшынша айтқанда we are. Jeudi, бейсенбі. Оң дегеніміз әрекетті жасаушы кім екені белгісіз бұл жерде. Мысалы, он сон, звонят немесе звонок, қоңырау соғып жатыр. D'abord деген алдымен. Ну, бізді немесе bonjour, білесіздер деп ойлаймын бәріңіз. Nous disons, біз айтамыз. Conjuguer, quelque chose. Жүктеу. Nous faisons деп оқылады. Біз жасаймыз. La télévision, телевизор, télévidение. Une émission de télévision, бұл передача, телевизордан көрсетілетін бағдарлама. Le curiosité, бұл жерде les curiosités, достопримечательности, яғни қаланың көрікті жерлері. Le film, le magnétophone, le speaker, диктор. Яғни мысалы радиода бірінен жүргізеді ғой бағдарламаларды, соны диктор. Montrer quelque chose, көрсету. Poser quelque chose, сұрау, қою, яғни сұрақ қою. Une question, сұрақ. Nous répondons, біз жауап беріп жатырмыз. Біз жауап береміз немесе les progrès, успехи. Текст. Nous sommes jeudi деген бізде четвергтен. Il est 9 heures, сағат 9. On sonne, қоңырау соғып жатыр. Notre professeur, monsieur Lacombe, arrive. Біздің мұғаліміміз Lacombe мырза келе жатыр. Le professeur nous dit bonjour et nous disons bonjour à notre professeur. Біздің профессорымыз бізге амандасты және біз оған амандасып жатырмыз. D'abord, nous lisons des textes, nous conjuguons des verbes et nous faisons des exercices de grammaire. Алдымен біз тексттерді оқимыз,
етістіктерді жүктейміз және грамматикалық жаттығуларды орындаймыз. Ce jeudi, nous regardons aussi une émission de télévision sur les curiosités de Paris. Осы бейсенбіде біз Париждің көрікті жерлері туралы телебағдарламаны көреміз. Le film est très beau. Фильм өте жақсы. Après le film, le professeur nous montre des images et nous pose des questions. Фильмнен соң мұғалім бізге суреттерді көрсетеді және сұрақтар қояды. Nous répondons à ces questions. Біз оның сұрақтарына жауап береміз. Nous écoutons aussi le magnétophone et nous répétons après le speaker. Біз тыңдаймыз, магнитофон тыңдаймыз және диктордың артынан қайталаймыз. Si nous faisons des fautes, le professeur nous corrige. Егер біз қателессек, мұғалім біздің қателігімізді жөндейді. Le professeur dit que nous faisons des progrès. Мұғаліміміз бізге жақсы алға ұмтылып келе жатқанымызды айтады дейді. То есть он говорит, что мы делаем успехи. Тексттағы сөздер. Nous sommes jeudi, бүгін бейсенбі. Dire bonjour, амандасу. Je dis bonjour à ma mère. Мен анама амандасып жатырмын. Des exercices de grammaire. Грамматикалық жаттығулар. Une émission de télévision. Немесе une émission de radio sur. Sur деген бұл жерде туралы деген. Яғни бағдарлама. Радио бағдарламасы болуы мүмкін, немесе телевизор. Regarder la télévision. Немесе қысқаша regarder la télé. Poser une question. Сұрақ қою. Répondre à une question. Сұраққа жауап беру. Faire des progrès. Добиваться успехов. Жетістікке жету. Диалог. Бұл жерде Роджер мен Никольдің арасындағы диалог берілген. Соны оқып көрейік. Және оның астында жаңа сөздер берілген. Ең бірінші жаңа сөздерге тоқталайықшы. On va au cinéma. Бүгін киноға барайық дейді. Сұрақ бұл жерде. Alors деген, онда деген. Онда. Être d'accord. Келісу. Je suis d'accord мысалы. Мен келісемін. C'est d'accord. Жақсы деген сөз. D'accord. Хорошо, ладно. Келістік деген. J'ai à faire. Менде жұмыстарым бар. C'est possible. Мүмкін деген сөз. Je ne dis pas non. Келісем. Қарсы емеспін. On se retrouve. Кездесеміз. La fac. Факультет. Факультенің қысқаша түрі. Bon деген жақсы. À tout à l'heure. Көріскенше. Salut. Привет, пока деген. Appeler. Хабарласу, звондау. À midi. 12-де. Күндізгі 12-де. Диалог. On va au cinéma cet après-midi. On va au cinéma cet après-midi. C'est une bonne idée. C'est une bonne idée. Жақсы идея. Alors, si tu es d'accord, on se retrouve à 4 heures à la sortie de la fac. Ендеше, егер сен келсең, сағат 4-те факультеттің алдында кездесеміз дейді. Alors, si tu es d'accord, on se retrouve à 4 heures à la sortie de la fac. Bon, d'accord, à tout à l'heure. Жарайды, келістік, көріскенше. Bon, d'accord, à tout à l'heure. Salut, à tout à l'heure. B. Симон мен Денистің арасындағы диалог. On va au cinéma cet après-midi. On va au cinéma cet après-midi. Бүгін түстен кейін киноға барамыз ба дейді.
Денис айтады: Non, je ne peux pas, j'ai affaire. Жоқ, я не могу, у меня дела. Бара алмаймын, менің шаруаларым бар дейді. Samedi peut-être. Мүмкін суббота. C'est possible, je ne dis pas non. Мүмкін, қарсы емеспін. Je t'appelle samedi à midi. Мен саған сенбі күні хабарласайын. Күндіз ба? C'est d'accord, жарайды дейді. Күндіз хабарласайын ба деп сұрап тұр. C'est d'accord, жарайды деген.